Қазақ жерінің кемел жаратылған бір пұшпағы Жетісу. Шыбық қадасаң шынар шығатын, шыққан талың орманға, тасын қорғанға айналатын топырақ құнарлы мекен. Жетісу Заңғартау, жазық дала, орман тоғай, өзен көлден кенде емес. Табиғаттың тылсымына қаныққың келсе, алтын емелдегі айқай ғұмға бар. Тарихи дүние іздесең, Тамғалы мен Бесшатыр, Есік қорғандарын арала. Уақыт тапсаң Алакөлге жол тарт, Көлсайды да көріп қайт. Тау түргеннің сарқырамасына самалдап, шарының шатқалын бойлап сейілді. Осының бәрін бір шарлап шықсаңыз, асан қайғыға ұқсап, сізде ағашы тұнған жеміс екен, шаруаға жақсы қоныс екен деп, Жетісудан желпініп сүйсініп қайтасыз. Алматы облысы аграрлық аймақ, аумағы 224 мың шаршы шақырым. Малға жай, елге жайлау болған жазираны 1 943 мың адам мекен етеді. 777 ауылы бар екен. Жеті негізі қазақ үшін киелі сан. Аймақ жетістігінің бір сыры да осында болса керек. Осы аптада Алматы облысының әкімі Аңсар Мұсаханов Астанадағы дәстүрлі брифингке келді. Тілшілердің сұрақтарына жауап берді. 31 тамызда жол апатына ұшырап, оң қолы сынған әкімнің қазір жағдайы жақсы екен. Тіпті әкім отырған көлікті құйғытып келіп соққан 20 жасар балаға кешірім де жасапты. Ірілік, ізгілік деген осы. Хош, брифингтегі жаңалықтарды Индира Бегайдардан естейік. Алматы облысы елдің оңтүстік шығысында орналасқан. Сылдырап аққан бұлағы, сыбдыр қаққан құрағы, асқақ тауы мен сыңсыған бауы бар ерекше өлке. Халқының саны 2 миллионға жуық. Бір ерекшелігі, бұл өңірдің климаттық жағдайы шөл даладан мәңгі қар жататын аумаққа дейін созылып жатыр. Жалпы 16 ауданы, 3 қаласы, 777 елді мекені бар. 2000 тап облыс орталығы Талдықорған қаласы. Аймақ инвестицияның игілігін көріп отыр. Онайда 320 миллиард теңге құйылған. Тиісінше кәсіпсіз сенделген біраз жанға жұмыс табылды. Индустриал инновациялық бағдарлама аясында 5400 жұмыс орны ашылды. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы да сәтті жалғасын табуда. Атап айтсақ, биыл осы бағытта 2,7 миллиард теңге қаражат қарастырылды. 30-ға жуық кәсіпкер кәсібін бастау үшін 90 миллион теңге көлемінде грант алды. Биыл 71 көп пәтерлі үй тұрғызылды. Жыл басынан бері өңірде 19 мектеп бой көтеріпті. Оқу жылының басында 2 республикалық бюджеттен салынған 2 үлкен мектеп жаңа іске қосылды, және жергілікті бюджеттен 11 мектеп салынды. Алдағы уақытта да мынау жылдың аяғына дейін де тағы да бізде 6 мектепті іске қосу жаңа жоспарымызда бар. Тұрғындарды алаңдатқан мәселелер де жоқ емес. Соның бірі темір жол қатынасы. Мәселен, Астана мен Арқалықтың арақашықтығы 640 шақырым. Десе де пойыз қатынайды. Ал Талдықорған мен Алматының арасы небәрі 350 шақырым. Бірақ темір жолдың қатынасы үзілген. Журналистердің алдында есеп берген әкім осы проблеманың шешілетінін айтты. Біз барлық келісім шартқа отырдық. Биыл желтоқсанның ортасына дейін Талдықорған мен Алматы арасында темір жол қатынасы жаңғыртылады. Жағымды жаңалық жетерлік. Тізбелей кетсек, енді Талдықорған Алматы бағытында ұшақ ұшатын болады. Сондай-ақ Алматы Талдықорған магистральды газ құбырының құрылысы басталды. Алдағы уақытта Жетісудың 8 қаласы мен 180 елді мекені көгілдір отынға қол жеткізеді. Жуық арада Қызылағаш су қоймасы қалпына келтіріледі. Сонымен бірге ауыз су мәселесі де шешілуде. Бүгінгі күнге орталық сумен қамту 68.5%, 69%-ға жетті. Республика көлемі 45% болса, елдің 91.8% орталық сумен қамтамасыз етіледі. Әкімге қойылған сұрақтардың бірі облыстағы қант қызылшасы өсірілетін егіс алқаптарының неге 5 есе қысқарғанына қатысты болды. Оның өзіндік себебі бар екен. Былтырғы жылы қант қызылшаның көлемі 14.400 гектар болса, биылғы жылы 3.900-ға дейін түсірдік. Неге десеңіздер, қант қызылшаны өңдейтін заводтардың ескіруіне байланысты, одан кейін олардың біздің өнімнен қымбаттығы тростникпен жұмыс істеуіне байланысты. Елбасы үкіметтің кеңейтілген отырысында Алматы облысының кәсіпкерлерге грант беру мәселесін сынға алған болатын. Президент айтқан тапсырмаларды орындау барысын әкім айтып берді. Ескертпелерді орындау мақсатында облыс әкімдігі іс-шаралар жоспары әзірленді. Жыл қорытындысы бойынша экономиканы 7% өсіруді, нәтижелі жұмыспен қамтылғандар үлесін 55% жеткізуді қамтамасыз ету жөнінде нақты тапсырмалар берілді. Қазір өзі рейтинг деген бар. Әкімдердің іскерлігін шаруаға ширақ, я шабан екенін зерттеп отырады. Мұсаханов көш соңында емес, 7-ші орында. Ал әріптестерім әкімнен өзінің жұмысын қалай бағалайтынын сұрағанда,
Мұсаханов іркілместен бағаны бұқара беретін мәлімдеді. Қазақстанның 30 елдің қатарынан көріну үшін аймақтарда атсалысуы қажет. Бұл ретте 2 миллионға жуық тұрғыны бар өңір мемлекеттің межені бағындыру жолында бар күш-жігерін салмақ. Индира Бегайдар, Апта Кейзет.